Білесіздер бауырлар, ұялмаудан Құдай сақтасын. Хадис бар, Аль-Хая Минал Иман деген хадис бар, ұялу иманнан дейді Расул алейхиссалам. Ұялудың өзі бұл мұсылман адамның бір қасиеті екен. Сосын ұят болады, қойындар. Ұят болады деген сөздің өзін көп қайталау керек екен біздің арамызда. Және сол сөзге бәріміз тоқталуымыз керек. Кейде сондай сөздерде қайталанбай жатыр, ұялмайтын жерде ұялып қап жатырмыз, ұялатын жерде ұятсыз болып жатырмыз. Бауырлар, бәлкім ондай мәселеде өте ықтият болуымыз керек екен. Өте ықтият болу керек. Қазір біздерге міне, сіздер мен біздерге Алла субхана ва тааля осы мешітке келіп дәріс тыңдауды нәсіп етті. Енді біздер сол ұялу деген нәрсені сыртқа нұр ретінде шығып, адамдарға біздер өнеге болуымыз керек екен. Сол арқылы адамдарға да осы нәрсе нәсіп етсін иншалла. Жақында ғана бір желіден көріп қалдым, бір қарындасымыз шығып алып, мектеп қабырғасындағы балаларға мүше қап тарату керек деп жатыр. Тегін. Жүкті болып қалған қыздарымызды аборт жасауға өкімет соған тегін жасап беріп, соған заң қабылдасын деп бір ұсыныс айтты бір қарындасымыз. Кәдімгі шығып алып елдің алдына. Соны қолдап атқандары бар, қолдамай атқандары бар. Бауырлар, анан естіген кезде шыны керек кәдімгідей сондай бір арсыздыққа барған деген Алла хидаят берсінші қарындасымызға да, оны қолдап атқан кісілерге де. Бауырлар, бұнда ұят нәрсенің бәрін, бұл отан бәрімізге ортақ мәселе. Бұл болашақ, жастар біздің болашағымыз. Құдай сақтасын, мектептен онсыз да біз әлемде 4-ші орында келе жатқан екенбіз. Осы жаңағыдай не жасап қою жағынан. Аборт мәселесінде. Онсыз да жоғары рейтингпен келе жатқан оқушылар мектептегі. Енді жаңағыдай нәрсені одан бетер заңдастырып берсек, онда не болады? Сол үшін дұға қылайық бауырлар. Ондай заң қабылданған жоқ біріншіден. Біреулердің сандырағы ол. Ұсынып жатыр осындай. Қазір біз 21-ші ғасырмыз, біз қазір мүлдем заман басқа, қазір технология басқа деген сияқты. Бауырлар, ондай дұрыс, бірақ бәрібір рухани имандылық қияметке шейін қалған заңдылық мынау. Ұят болады деген нәрсе, бұл адамзаттың ең соңғы рейтинг болса. Қияметке шейін ұят болады деген нәрсе қалмайынша адамзат азғындыққа ұшырай береді. Сол үшін бауырлар, періштелер бізден ұялмай ақ қойсын қазір. Біз қайта өзімізден өзіміз ұялайықшы қазір. Әкемізден ұялайық, шешемізден ұялайық. Өткенде бір жерде бір бауыржан деген жігіт үйінен шығып кетіп, үйіне маржан болып кепті. Не болған? Аты бауыржан екен. Үйіне кім болып келген? Маржан болып кепті. Күлесің бе, жылайсың ба? Арсыздық деп қабылдайсыз ба, ұятсыздық деп қабылдайсыз ба? Қалай айтсаңыз да, Құдай сақтасын, біздің елімізде болып жатқан нәрсені айтып отырмын мен. Жаңа айттым ғой, періштелер оған да жетерміз иншалла. Қазір өзімізден өзіміз ұялып алайық бірінші. Әкемізден ұялуды білейік. Анамыздың алдында, ағаңыздың алдында, жеңгеңіздің алдында, көршінің алдында әрқайсымыз өзінің деңгейіміз бар ғой. Соны бауырлар, мына рухани жаңғыру деген қазір сондай бір жоспар айтылып, нақтыланып, сол бойынша көп жұмыстар жүріп жатыр елімізде. Мен ойлаймын, осы жағынан жаңғыру керек біздерге. Дамыған мемлекетке қосыламыз дегенімізбен, мына жақта да рухани азғындыққа ұшырап кетпеуіміз керек, Алла сақтасын. Бәлкім Осман сахаба секілді біздер бауырлар не болуымыз керек екен? Ұялу керек екен. Ең бірінші кімнен ұялу керек? Алладан ұялу керек. Алладан ұялғаннан кейін қалған ұялу деген нәрсе бәрі қалыпты орнына келе береді. Ұялу дегеннен сызылып отыру деген сөз емес бауырлар. Айтатын жерде айтуды ол да ұялуға жатады. Ақиқатты айту, сабырлық таныту, байсадылық таныту, құлшылықта мықты тұру, сол ұялу деген ішінде бәрі сол байлықтар бар. Біздер кейде ұялу деген сөздің өзін дұрыс түсінбейміз. Ұялу деген мектеп теріс қарап қалды ойлаймыз ғой, кірпіктер төмен қарап қалды дейді ғой. Жоқ, ол жүрекпен ұялу керек. Жан дүниеңізбен ұялуыңыз керек. Шынымен соны істеп қойғаныңыз бетіңізге көрініп кету керек ол. Іште ар жақта искра болған кезде ол бетіңізге шығады ол. Бірақ бетің бүлк етпестен бетеп тұрғаның ұялған емес ол. Ешқандай реакция жоқ қой ана жерде. Сол үшін бауырлар, оның реакция болады қашан біз Алладан ұялған кезде. Алладан ұялып намазымызға мықты тұрайық иншалла. Өткен дәрісімізде айтқан едік, біздің елімізде 70% мұсылман дедік. Соның ішінде неше пайыз намазхан дедік? 5 мезгіл. Нешеу деп айттық? 3 деп отыр бауырымыз, қосып жіберді біреуін. 2%. Мамандардың айтуынша 2-3% ләббәйк аллаһумма ләббәйк деп азанға жауап беріп намаз оқып жүрген 5 мезгіл. Неше пайыз екен елімізде? Науғана. Қалған 68% жұма байлармен айтпайлар екен. Соларды ұялуға шақырайық бауырлар. Ұялу керек.
ол тек қана жұмамен шектелуге болмайды. Тек қана айт намазбен шектелуге болмайды. Сол адамдар қазір сұрастырып келсек, бізде талидың кісілер болып шығады. Көршіңіз болып шығады, досыңыз болып шығады, нағашыңыз болып шығады, жездеңіз болып шығады, бауырлар. Оларға да осы нәрсені айтайық, Алладан ұялу керек. Алла субхана ва тағала күнге 5 мезгіл намазды бізге парыз етті ме, соны орындасаңыз, сіз ұялғаныңыз сол сіздің. Рамазан айы келді ме, оразаны ұстаңыз Алла үшін. Ұялғаныңызды солай дәлелдейсіз. Алладан ұялғандықтан біз соны істейміз. Ғұламалар айтқан, Алла субхана ва тағаланың тозағынан қорқып, харамнан сақтанатқаным жоқ деп айтқан. Алланың жәннатын дәметіп, намаз оқытқан жоқпыз деп айтқан ғұламалар. Қараңыз, Абу Ханифа айтқан, радиаханху, намаз парыз болмағанда мен намаз оқыған боларын деп айтқан Абу Ханифа. Алла субханна сондай нығметтерді берген, оған шүкірлік деген нәрсе бар ғой деп айтқан. Сол намаз арқылы мен Аллаға шүкірлік айтқым келеді деп айтқан. Сол үшін бауырлар, Алла тағала біздерге және біздің ұрпақтарымызға Алла ұялуды нәсіп етсін иншалла. Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.